Басақпараттығы арна өзімісін жалғастырат. Эфертізгенде мен Жанар Мендегерей, армысыздар. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев Екібастұздағы пәтерлерде және әлеуметтік нысандарда температураны тұрақтандыруды тапсырды. Бұл міндет премьер-министрдің бірінші орынбасары Роман Склярға және Павлодар облысының әкімі Асайын Байхановқа жүктелді. Олар барлық қажетті шараны қабылдауы тиіс. Сонымен қатар президент жылыту маусымын және жөндеу қалпына келтіру жұмыстарының барысын тұрақты бақылауда ұстауға пәрмен берді. Мемлекет басшысы Түркия президенті Реджеп Тайып Ердоғанға көңіл айту жедел хатын жолдады. Түркия республикасында болған аса күшті жер сілкінісі салдарынан көптеген адамның қаза тапқан туралы суық хабарды зор күйзеліспен қабылдады. Осындай қиын сәтте жақындарынан айырылған отбасыларға, сондай-ақ бүкіл түрк ағайындарымыздың ауыр қайғысына ортақтасып, Қазақстан халқының және жеке өз атымның атынан көңіл айтам деп жазылған жедел хатта. Сонымен қатар президент еліміздің Түркияға тиісті көмек көрсетуге дайын екенін жеткізді. Түркияда бүгін таңғы 4:26 шамасында 7.4 балдық жер сілкінісі болды. Зілзаладан қаза тапқандардың саны сәт санап өсіп жатыр. Соңғы ақпараттарды осы елдегі меншікті тілшіміз Меруерт Қанағаттан сұрап көрейік. Меруерт, армысыз, жағдай қалай болып жатыр? Қайырлы күн, Жанар. Бүгінгі күнді түрік жұрты қайғылы хабармен қарсы алды. Елдің Кахраманмараш провинциясында болған 7.4 балдық жер сілкінісі көршілес жатқан 10 провинцияға әсер етті. Жергілікті арналар осы провинцияларды үгінді астында қалған тұрғындарды төтенше жағдайлар тобының құтқару барысын тікелей эфирден көрсетіп жатыр. Әрбір құтқарылған азамат жүздеген тұрғын үй астында қалғандар үшін үміт болып отыр. Төтенше жағдайлар басқармасы мәліметінше 7 провинцияда 76 кісі қаза тапты. 440 кісі жарақат алды. Құтқару жұмыстары қарқынды жалғасуда. Басқарма басшысының айтуынша жер сілкінісі қаупін азайту жөніндегі басқарман басшысының айтуынша аймақта жер сілкінісінен көптеген ғимараттар зақым келген. Сондықтан тұрғындардың алдағы бірнеше сағатта бойынша және мамандардың ғимаратты тексеріп кеткенге дейін үйлер мен жұмыс орындарына кірмеуге ескертіп отыр. Еске сала кетсек, ішкі істер министрі аймақта халықаралық көмекті қамтитын 4-ші деңгейлі дабыл жариялағанын хабарлаған болатын. Зілзаладан кейін 32 автор шок болғанын және оның ең ірісі 6.6 құрағанын айтып кеткен жөн. Мамандар апатты жағдайда 17 тамыз 1999 жылдың ең ірі сілкінісі деп бағалап отыр. 5-4 балдық түрлі деңгейдегі автор шоктары бары. Жер сілкінісі кең географияға әсер еткенін атап өткен жөн. Малатиядан Искендеру мен Хатайға дейін созылған шығыс Анадолы аймағында 7.4 балдық жер сілкінісінің болғанын көріп отырмыз. Аймақта көптеген ғимараттарға зақым келген. Алдағы сағаттарда 6 балдан жоғары автор шоктардың қайталанатынын ескерсек, азаматтарымыз үшін бұл ғимараттардан аулақ болу өте маңызды. Жер сілкінісі салдарынан Газиантепте 14-ші ғасырда тұрғызылған тарихи қамал Антакия мен Хатайда мемлекеттік ауруханалар күйреді. Сондай апатты аймақтарға табиғи газ уақытша тоқтатылды. Тиісті мекеме қауіпсіз орнағаннан кейін берілетінін жеткізіп отыр. Елдің ақпарат басқармасы жалған ақпаратқа қарсы ескертіп, тек ресми мекемелерден алуды сұрап отыр. Себебі тап қазір әлеуметтік парақшаларда әртүрлі ақпарат тарқап кеткен. Түсінікті, Меруерт, көршілес провинциялар жайлы айттыңыз. Жер сілкінісінің жалпы басқа елдерге әсері болды ма? Айта кеткен жөн, зілзаланың әсері Кахраманмараштан бөлек 10 провинцияда да сезілді. Сондай-ақ олардың арасын Газиантеп, Малатия, Адиаман, Адана, Килис, Диярбакыр мен Шанлы Урфа провинцияларын әсер еткен. Сондай-ақ Сирияда Сирия ақпарат агенттігінің хабарлауынша қазірге дейін 200-ден астам кісі қаза тапқан. Сонымен бірге Түркияның осы шығысында көршілес мемлекеттерде де осы зілзаланың салдары сезілген. Өзге елдерге білінді ма жалпы сілкініс?
елдер туралы айтыңызшы. А, кешірім сұраймын, дұрыс естілген жоқ. Я, өзге елдерге де білінді, соның арасында бұл Түркияның шығысында орналасқан көршілес елдерге сезілді. Солардың қатарында Сирия да бар. Сирия ақпарат агенттігінің хабарлауынша қазірге дейін 200-ге жуық адам қаза тапқан. Түсінікті, рахмет, Меруерт, ақпаратыңызға. Біз жаңалықтарымызды ары қарай жалғастырайық. Түркиядағы жойқын жер сілкінісі көршілес Сирия, Ливан, Кипр мен Мысырда да сезілді. Сирияда зілзаладан ажал құшқандардың саны 250-ден асты. Бұл туралы Associated Press агенттігі хабарлап отыр. Тағы 600-ден аса адам жарақат алған. Ондаған үй мен ғимарат қираған, табиғи апаттан әсіресе Алеппо қаласы қатты зардап шекті. Ел билігі көз жұмғандар қатары әлі өсуі мүмкін дейді, өйткені қирандылар әлі толық тексерілген жоқ. Құтқару жұмыстарына үкіметтік емес ұйымдардың еріктілері де белсенді не атсалысып жатыр. Ақштың Огайо штатында адамдар жаппай эвакуацияланып жатыр. Мұнда таяуда зиянды заты бар жүк пойызы рельстен шығып апатқа ұшыраған. Қазір өңірде төтенше жағдай жарияланды. Жақын маңдағы елді мекендерден де тұрғындар қауіпсіз жерге көшірілуде. Соңғы деректерге қарасақ, жүк пойызында винил хлорид деген қауіпті зат болған. Апат салдарынан препараттар жан жаққа шашылып, оқиға орнында өрт басталған. Мамандардың сөзінше, бұл қоршаған ортаға аса қауіпті. Қазір штатта темір жол қатынасы тоқтап тұр. Кипрде президенттік сайлау өтіп жатыр. Саяси доданың екінші кезеңіне бұрынғы сыртқы істер министрі 32% дауыс жинаған Никос Христодулдес және 29%-пен солшылдар партиясының жетекшісі Андриас Мавриянис өтті. Консервативті партия өкілдері саяси доданың ақтық сынына жете алмай қалды. Халықаралық агенттіктердің хабарлауынша басты саяси науқанға электораттың 72% шамамен 500 000 адам қатысқан. Айта кетейік, қазір тұрғындарды елдегі белең алған жемқорлық пен шарықтап кеткен инфляциямен күресу жолдар алаңдатып отыр. Жоспар бойынша президенттік сайлаудың екінші кезеңі ақпанның 12-сі өтеді. Иранда қоғамдық орында елдердің хиджаб киген кимегені бейне камералар арқылы бақылануы мүмкін. Жергілікті сот комитеті осындай бастама көтеріп отыр. Қыз келіншектерге ашық жүрсе алдымен хабарлама жіберіледі. Егер ереже қайта бұзылса, оларға айыппұл салынады. Бұдан бөлек қылмыстық кодекске басқа да өзгертулер енгізу жағы қарастырылып жатыр. Мәселен, ашық-шашық жүргендер үшін қайта тәрбиелеу курстары, елден шығуға тыйым салу және жұмысқа қабылдамау секілді жаза қарастыру ұсынылды. Айта кеткен жөн, былтыр күзде елде хиджабын дұрыс таппаған үшін Мақсамен есімді қызды полицейлер қамауға алып, кейін ол көз жұмған еді. Осы оқиғадан кейін елде ереуілдер толастар емес. Ашуға булыққан елдер жұрттың көзінше орамалдарын өртеп, өз наразылығын білдіріп жатыр. Ақтөбеде көліктерді алып сататын қаржы пирамидасы анықталды. Бұл туралы қаржылық мониторинг агенттігі хабарлады. Олар салымшылардың көлігін бөліп төлеу арқылы нарықтағы бағадан қымбатқа алып, үшінші тұлғаларға арзанырақ сатып отырған. Алаяқтардың әрекетінен 300 миллион теңгеден астам залал келді. Ломбард секілді қаржылық пирамида Ақтөбе ауданында өткен жылдың наурыз айынан бастап әрекет еткен. Жалған ломбардтарды тінту барысында техника, заңсыз қызметке қатысты құжаттама, діни сипаттағы әдебиеттер және банк карталар тәркіленді. Қазір сот шешімі бойынша күдіктілер 2 ай мерзімге қамауға алынды.
Өткен айда 34 азамат полиция қызметкерлеріне пара бермек болды. Бұл өткен жылғы дерекпен салыстырғанда 300-е көп. Бұл жайында тәртіп сақшылары хабарлады, сондай қызметтік міндеттерін атқару кезінде құқық қорғау органдары өкілдеріне қарсылық көрсетудің 19 оқиғасы, билік өкілін қорлаудың 44 фактісі тіркелген. Айта кетейік, елде ішкі істер органдарының қызметкерлерін адалдыққа тексерудің пилоттық жобасы іске қосылды. Ең алдымен халықпен күнделікті байланыста болатын қызметкерлер тексеруден өтті. Яғни патрульдік және ювеналды полициялар, көші-қон қызметі, учаскелік полиция пункттері, модульдік және стационарлық бекеттер, фронт-офистер және кезекші бөлімдер тексерілді. Пилоттық жоба осы кезге дейін Астана, Алматы қалаларының Қарағанды, Павлодар, Жетісу және Алматы облыстарының полиция департаменттерінде де жүзеге асқан. Ішкі істер министрлігі таратқан мәліметке сай, апта ішінде 10 кісі өлтіру қылмысы ізін суымай ашылған. Жалпы елде соңғы аптада 2817 қылмыс жасалса, 1696 жағдай кінәлілер құрықталды. Қаңтар айында елордада жол ережесін бұзушылардың саны артып 24 мыңға жуықтады. Былтыр елімізде жаңа автокөлік сатылымы 5,3% өсті. Яғни 12 айда Қазақстан бойынша 123800 тұлпар сатылған. Салондарға әкелінген отандық көліктер түрлері де көбейіп отыр. Компаниялардың арасында Chevrolet мен Hyundai көш бастап тұр. Алғашқы беске Kia, Toyota мен Lada маркалары кірді. Ал әлемдік нарықта жағдай мүлдем өзгеше. Шетелдегі сатылымдар 2021 жылдың деңгейіне де жете алмады. Барлығы 91 миллион темір тұлпар ғана өз иесін тапты. Салада көш бастайтын Қытай елінің өзінде өсім тек 4,4% болды. АқШ-тағы сатылым 7,8%, ал батыс Европада 6,2%-ке төмендеді. Ең төменгі көрсеткіш шығыс Европада тіркелді, көрші Ресей елінде де жағдай мәз емес. Сатылымдар бір жылда 60%-ке азайған. Ақтөбе облысында биыл 12 ауылға газ құбыры тартылады. Жыл соңына дейін 9000-нан астам адам көмір тасып от жағу бейнетінен арылады. Ауыл ішіндегі жерлерді қоса есептеге алғанда 549 шақырым құбыр жүргізіледі. Бұл мақсатқа бюджеттен 13 миллиард теңге бөлініп отыр. Бұдан бөлек облыс орталығына дейін Бұқара-Орал магистральді газ құбырынан 3-ші желі құрылысы басталады. Ал Ақтөбе қаласы мен іргелес елді мекендерді көгілдір отынмен үздіксіз қамтамасыз ету үшін қажет болып отыр. Разработана проектно-сметная документация. Бұл жобаның қазір жобалық сметалық құжаттары реттеліп, мердігер анықталып жатыр. 2023 жылға бюджеттен 4 миллиард 900 миллион теңге қаржы бөлінеді. Жалпы құны 43 миллиард 400 миллион теңге. Абай облысының Шалғайдағы елді мекендеріне ғаламтор желісі орнатылып жатыр. Бүгінде 115 ауылға антенна арқылы интернет таратылып отыр. Облыс әкімдігінің хабарлауынша, бұл жұмыс биылда жалғасады. 2023 жылы 20-дан астам елді мекенді ғаламтор желісіне қосу жоспарланған. Ал Бесқарағай ауданындағы 300-ден астам тұрғыны бар Қарамырза ауылына интернет жуырда ғана берілді. Свободно пользуемся. Қазір интернетті емін-еркін пайдаланып жатырмыз. Жақсы болды, бұрын бір ғана электронды анықтама алу үшін көрші ауылдарға баратынбыз. Әсіресе оқушыларға қиын болған еді. Ауданда 28 елді мекен бар. 3 елді мекенде интернет қамтылмасы өтілмеген. Биылғы жылы Башкөл, Морозвесхоз және Қоянбай ауылдарында осы антенна діңгекті ғимараттарға арнайы сметалық құжаттам әзірленіп, қазіргі таңда қаржылы көздерін қарастыруға бюджеттік өтінім тапсырылды. Батыс Қазақстан облысында бала күтіміне байланысты демалыста отырған көп балалы ана кәсіпкерге айналды. Жаңақала ауылында тұратын Смир әйел үйден қыз жасауын дайындап сатылымға шығарған. Бірер жылдан бөлек цехын ашып, оны заманауи құрылғылармен де жабдықтап үлгеріпті. Аймақтағы тілшіміздің бейне материалына зер салайық. Қазір мен күрес киіміне клиенттің дизайны бойынша баласының атын жазып, тапсырыспен тігемін. Жаңылсын ғадыл, 4 баланың анасы. Ол тігін өнеріне деген қызығушылығын тұрақты табыс көзіне айналдыра алды.
Бала күтіміне байланысты демалыста болған кезіндак, үйден көрпе жастық тіге бастаған. Аз уақыт ішінде сұраныс артып, бизнесе өрге басыпты. Онлайн оқыған курсы кәдеге жарап, қайтарымсыз грантта ұтып алған. Енді ауыл орталығынан өзіне тігін цехін ашып, қазір сонда тұрақты еңбек етіп отыр. Мен бұрын негізі мемлекеттік мекемеде жұмыс жасаған. Ол жерде енді зарплата аз, шыны керек, 30 мың алып жүрдім. Бір айға енді ай мен айды жеткізе алмайсың, шыны керек. Сондықтан осы өз бизнесімді ашып, декретте отырғанда бастап кеттім. Балаларымға да кішкене қасында болайын деп көп қой осындай дүниелер. Соларға қарап қызығып, сосын қолымнан келетін болғасын енді сөйтіп бастап кеттім. Іскер әйел көрпе жастық, терезе жабыны, қоржын және жұмсақ ойыншықтар тігеді. Қыз жасауына тапсырыс толастыған емес. Тігінші бұрын үйде ескі үлгідегі құрылғыларды қолданса, қазір заманауи жабдықтарды пайдаланады. Компьютермен дизайн жасаймыз, клиенттің қалауы бойынша. Сап болғаннан кейін флешкамен әкеліп мында салып, сосын кестеліп тігеміз. Мына қазір мысалы 16 мың. Өте керемет, сапалы бұйымдерде жақсы. Бұрын мұндай болған жоқ. Жаңғалда бірінші рет ашылып отыр. Көп балалы ана цехта әзірге өзі ғана еңбек етіп жүр. Алдағы уақытта тағы қосымша құрылғылар сатып алып, жұмыс орындарын ашуды жоспарлап отыр. Еркебұлан Смадияров, Болат Жарылғасов, Елдір Аюпов, Батыс Қазақстан облысы, Хабар 24. Келісулейік. Өскеменде дәл осындай атаумен қазақ тілін үйрететін курс ашылды. Қала әкімдігінің қолдауымен ұйымдастырылған бұл бастама мемлекеттік тілді меңгергісі келген азаматтардың басын қоспақ. Ең бастысы ол тегін әрі ерекше методикалық тәсілдермен өткізіледі. Әзірге шаһардың әр бөлігінде 15 шақты үйірме жұмыс істеп тұр. Оған қатысып тіл үйреніп, талпынып жатқандар да көпшілік. Теперь в детской комнате у нас кровать. Или Кереует. Келісулейік курсының ең басты кеңсесі Оралхан Бөкей атындағы кітапханада. Бұл жерге 25-30 адам келеді. Солардың бірі Галина Калмакова. Осыған дейін қазақ тілін қайтсем меңгерем деп талай курсқа жүгініпті. Алайда нәтиже болмаған. Ал келісулейік жобасы басталғалы 2 айдың ішінде көп көрім тілсіндіріп қалыпты. Мен 64 жастамын. Мен қазақша курсына барамын. За 2 месяца научиться разговаривать невозможно. Осы жерде бір жыл оқып қана қойма, ары қарайда жалғастырсам деген ойым бар. Жетекшіміз керемет, өте қызықты тапсырмалар береді. Сондықтан осы бастама аяғасы тоқтап қалмаса екен. Осылай оқи берсек, болашақта қазақша сақналық қойылымдарға қатысып, әнде шырқап, әңгіме де айта алатыныма сенемін. Курстың кереметтігі методикасында басты мақсат тілге жеңіл қабылдауға оңай ауызекі сөздерді үйрету. Надежда Шушаника ұстаз ретінде бекер таңдалған жоқ. Тәжірибесі 20 жыл. Сондықтан бірден қатысушылардың ойынан шықты. Өйткені сабақты топ ұсынысына қарай жүргізеді. Грамматиканы азырақ. Фразалар бойынша күнделікті өмірде қажетті фразаларды, мысалы, дүкенге барып сауда жасау, халыққа қызмет көрсету орталығына барып жеке куәлікті ауыстыру немесе төл құжатты алу деген сияқты, одан кейін құттықтау деген сияқты көбі мысалы сұрайды. Әзірге мұндай үйірмелер 15 жерде жұмыс істеп тұр. Енді ірі кәсіпорындар мен сауда үйлерінен ашу туралы өтініштерде ескерілмек. Сондықтан алдағы уақытта ұтымды әдістемелік тәсілдермен жұмыс істейтін мұғалімдерге сұраныс артады. Әрине, бұл жалғасады. Өйткені біз мұғалімдердің өзін қазір осы бағытты үйрететін, оқытатын мұғалімдердің өзін байқау арқылы, конкурс арқылы, яғни әр мұғалім әдістемелік жоспарымен келсе, қызығушылықты танытып, оқушылардың тарапынан қызықтыратындай әртүрлі жоспарларымен келсе. Енді бұның жалғасы болатындығына әкімшіліктің тарапынан қазір қаржы бөлініп отыр. Бүгінгі күні келісулейік курсына қатысушылар саны 300 адамға жуықтап қалды. Оның арасында балалар да көп. Мәселен, Ресейден келген Полина Миллер курстың бір сабағынан да қалған емес. Қазақстанға жақындаған әкелдім. Өте ұнады. Көп достарым бар. Сондықтан енді қазақ тілінде еркін сөйлегім келеді. Бастапқыда жобаға 3 миллион теңгеден астам қаражат бөлінді. Өйткені интерактивті тақта, аудио-видео техникасында қажетті жабдықтармен қамтамасыз етіп, қолайлы жағдай қалыптастыру маңызды. Демек, курс жұмысы әлі де жетілдіріледі. Эльмира Ахметова, Жігер Бабаханов, Дмитрий Пыхтин, Өскемен, Хабар 24.
Әзіргейтарымыз осы, қазір күн тәртібі бағдарламасы болады. Оның жүргізушісі Дархан Абдуахит. Өткізіп алмаңыздар.